Кітап білім бұлағы Сәуіт Мұғанов атындағы облысы кітапхананың әлем әдебиеті залына ақш елшілігінен 100-ге жуық кітаппен 30-дан астам үнтаспа келінді. Балаларға арналған оқулықтар Вашингтон қаласынан арнайы грант бойынша жөнелтілген. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. АКШ елінің Вашингтон қаласындағы Маккин білім қоры арнайы грантпен Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхананың американдық орталығына 2005 жылы 2 компьютермен 100-ге жуық кітап жөнелткен болатын. Ал қазіргі уақытта орталықтағы әдебиеттердің қоры 10 есе артты. Оқулықтар мен үнтаспалар көбі балаларға арналған. Фонд литературы теперь. Біздің қорымыз жаңа үстел ойындары, балаларға арналған ертегілер және ағылшын тіліндегі үнтаспалармен толықты. Бұның бәрі американдық орталықтың тұрақты оқырмандары үшін жасалып отыр. Кітаптар мен әртүрлі ойындар баланың ойлау қабілетінің дамуына зор пайдасын тигізеді. Жас ұрпақтың талабын қанағаттандыру, рухани байлығын, жалпы ой өрісін дамытуда ең үлкен де ұлы тәрбие құралы кітап. Себебі жақсы оқулық жанға рухани азық болады. Американдық жазушы Лауро Вакаро Сиджердің «Лимонс анотрет» атты кітабы ең танымал туындылардың қатарына кіреді. Әлемдік әдебиет залында қызмет ететін мамандардың айтуынша, бұл кітап балалардың ойлау қабілетіне тигізер септігі мол екен. Жаңа әдебиет туындыларымен танысуға Лорд мектеп лицейінің оқушылары келді. Олар кітаптарды оқудан басқа үстел ойындарымен ойнап қызыққа бөленді. Мен 2 жыл бойы әлемдік әдебиет залында келіп отырамын. Бұл кітапханада Рататуй, Чикен Литл, Спик Аут кітаптардың оқимын. Бұл жер маған қызықты. Бұдан басқа біз ойдарды ойнаймыз. Сонымен қатар бұл білім ордасында жексенбі күні ағылшын тілі бойынша тегін курстар өткізіледі. Сағыныш Марқашева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.